маусымның 9-ы күні кешкілік Үшарал достық автожолының 17-ші шақырымда автокөлік апаты орын алған еді. Басқаруға ие бола алмай қалған Mercedes-Benz автокөлігі жолдан шығып кетіп, ені 3 метрден асатын каналға құлап кеткен. Оқиға орында автокөліктегі әскери полковник қаза болды. Ал екінші жолаушы подполковникті оқиға куәгерлері судан құтқарып қалды. Көлікті басқарған аға лейтенанты су ағызып кетті. Оның мәйіті 5 күннен кейін табылды. Осы жол көлік оқиғасы салдарынан жүргізуші Назан Алмат суға батып кетіп, осы 9-шы маусымнан бастап іздестіру жұмыстар жүргізген. Нәтижесінде 14-ші маусым күні таңертең сағат 8:30 шамаларында жоғарыда аталған азаматтың мәйіті оқиға орнынан 4:30 шақырым жерлерден табылған. Бұл азаматты сол ауыл шаруашылығының адамдарымен табылған. Қазіргі уақытта мәйіт мәйітханада сот медициналық сараптамалар жүргізіліп жатыр.